Мерабау, урметли достлар, сабалар хайыр. Егер сабаныз гузель фокерлернен, вехаберлернен башланса, бутун кунуныз эсе мотлақ яхшы кечер. Шу себептенде хатыныңызға дуньянын эн мераклы малымат. Буйылның башында Кырымда 2320 тоннаға кадар себзе топланды. Буақта Кырым Джумхуриеті кой хожалығының назиры Андрей Рюмшин білдіре. Буйыл помидорларының сайысы 250%, қыярларының ісе 23%-ға қадар артты. 2021 сенесі да 2800 гектар картоп сачмаға планлаштыралар. Интернетте масса сайванлар үшін япылған еді мемарлық әсерлерінің фото суретлеріні ерлештірділер. Мерақлы олса сир етіңіз! Бу эпосы инсанлар үчүн дигил, айванлар үчүндүр. Кийик табиатынын база парклары ве айванат бакчалары айванлар үчүн эвлерге ошатып мескендер куралар. Меселя Мельбурн айванлар бакчасында лемурлар үчүн, Окленд шаарында эсе зураферлер үчүн япылган бир эвчиклер. Фелемингте жол канатлар үчүн купюр курулду ве эляхри. Москвадаки айванат бақшасында ілк космопанда пейда олды. Мераклы олса, сир етіңіз. Боле мераклы ракетаны жуи пандаға кетірділер. Бу ракетаны 1-2 күн ічінде яптылар. Ракета ічіне ашамаға бір шейлер қойылған еді. Ветамам шу себептен де панда оның ічіне кірді. Ама кечік жуи кәйна қаучмаға істемеді. Айванчы қалманы ашады, весон ракетаның қысымларына ашамаға башлады. Чүнкі ракета бамбуктан япылған еді. Демек, бүгінгі чықышымызда мұна бойле мераклы малымат достылар. Әжейп шейлеріні көрмек үшін ұзақ ерге кетмек керегі ек, сабадан рубрикамызны қатерманыз. Шымды есе сізге қайырлы күндер тілейміз. Бұзыре қалыныз.